Республикалық референдумды ұйымдастыру және оны өткізу үкімет пен орталық сайлау комиссиясына жүктелді. Сіз Қазақстанда атом электр станциясын салуға келісесіз бе деген сұрақ референдум сауалы болып бекітілді. Енді ошылғы жолда ау жалпы қай сала болмасын, заңды орындамай, тәртіпті болмай, іске жүрмейтін аша айтты. Сонтан енді тәртіп болған жерде әр уақытта жақсылық болады, жетістікке жетеміз, оған ешқандай күмән жоқ. Енді оның ішінде ерекше тоқталған, ну енді халықтың аузында талай талқыда жүрген ол мынау атом электростанциясын салу. Сол туралы алдында министрліктердің өкілдері де, қоғамдық кеңестерде де талқыладық, онда да сөйлеген болатынбыз. Енді ошол нақты референдумды 6 қазанға қойды. Соң енді барлығымыз ойлап, толғап, өз шешімімізді айтуымыз керек. Меніңше атом электростанциясын салу керек. Ол онсыз мүмкін емес. Қазірдің өзінде күнделікті тұрмыстағы біз электр қуатын пайдаланып отырмыз. Оның бағасы тартып келе жатыр. Және енді осы күні бұл білеміз ғой енді бұның қайдан оның қайнар көзі қайдан келетінін. Бұл Ресейден келіп тұр қазір. Бұл соған қарап мынау жанымыздағы Өскеменнің өзі бізге көптеген ауыртпашылық жасауда. Ондай болатын болса, және келешекте мемлекетіміздің дамып жетілуі үшін сөз жоқ, бұл қуат көзі керек. Жалпы ұлттық референдум қазанның алғашқы жексенбісінде, яғни 6 қазан күні өтеді. Референдум өткізуге бюджеттен 15,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Енді мынау ГЕС деп отырмыз ғой, ГЕС-іміз ол су арқылы электр береді да, а мына АЭС-тің айырмашылығы, ГЕС-тің айырмашылығы, АЭС ол жаңағы уран арқылы беріледі. Енді ол біріншіден жаңағы жұмыс орны ашылады, екіншіден жаңағы өзімізге электр қуатын шығаратын боламыз, ешкімге көрші елдерге жаңағы қарамайтындай, бағынбайтындай, тәуелсіз болмайтындай. Сондықтан жаңағы жұмыс орны ашылады, жаңағы өзіміздің елімізде шығатын уранды өзіміз пайдаланатын боламыз. Сондықтан енді дүниежүзі осы АЭС арқылы электр қуатын пайдаланып отыр. Сондықтан АЭС құрылысы бізге керек деп ойлаймыз. АЭС салуға қатысты референдумның дайындық жұмыстарына 35 күн уақыт белгіленді. Сайлаушылар тізімін түгендеу басталған және алдағы уақытта тұрғандар дауыс беретін учаскелер бойынша ақпарат беріледі. 12 қыркүйекке дейін азаматтар референдум комиссиялары орналасатын орындардан хабардар болады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауындағы ең бір өзекті мәселе Қазақстанның территориясында атом электростанциясын салу болатын. Қазіргі таңда сол таңдалған жер, оны ұйымдастыруды мен өзім осы азамат ретінде, тұрғын ретінде өте дұрыс деп есептеймін. Қазіргі таңда бүкіл әлемдік жайда біздің республикамызда осы электр қуаты бойынша тапшылық бар. Сол тапшылықтың көзін шешетін қазіргі таңда бірақ жол ол осы атом электростанциясын құру. Өйткені енді әлемдік тәжірибе көрсетіп отыр. Айтамыз ғой, алдыңғы қатарлы мемлекеттердің барлығында осындай электр күш қуат беретін станциялар жұмыстарын атқарып отыр. Қазіргі таңда олардың қандай да болсын бір зиян келтіру, немесе бір апаттық жай туғызуы деген мүмкіндікті қазіргі технологияларды, қазіргі ғалымдағы жетістіктерді пайдаланған жағдайда оның жоққа шығаратын мүмкіндігі бар деп есептеймін. Дауыс беру 6 қазан таңғы 7:00-ден бастап кешкі 20:00-ге дейін жалғасады. Референдум қорытындысы 7 күн ішінде жарияланады. Референдум учаскелерінің жалпы саны 10,327. Оның ішінде 78-і Қазақстан аумағынан тыс жерде, яғни әлемнің 63 елінде. 1 шілдедегі жағдай бойынша 12,176,968 азамат дауыс бере алады. Мақпал Жүнісова, Дәулет Айтказинов, Марат Сагымбаев, ТВК6 телеарнасы.